Бұл Қазақтың маңдайына біткен бір туар азамат, ақын, жазушы, көрнекті мемлекет және қоғам қайраткері Сәкен Сейфуллиннің туғанына 120 жыл. Саналы ғұмырын ұлтының мүддесіне арнаған дара тұлғаның мерейтойы қарсаңында бірқатар игі шаралар қолға алынуда. Соның бірі оқушылар арасында өтетін дәстүрлі Сәкен жырдың сарқылмас дариясы оқулары. Қазақ әдебиетінің көрнекті қайраткері Сәкен Сейфуллиннің өлеңдерін, прозалық, драмалық туындыларын оқу арқылы ақын шығармашылығын құрметтеуді мақсат еткен шараға қала мектептерінен 52 оқушы қатысты. Жастайынан әдебиетке жанықұштар Айнар Аманбай нөмірі 10-шы жалпы орта білім беретін мектебінің 5-ші сыныбында оқиды. Талантты жас байқауға автордың Ақсақ киік атты туындысын дайындап әкелген. Жеңістен үмітті Айнар Сахараның сұлу кербезіне айналған киелі жануарды қастерлеуді қалайды. Арқанның бетбақ деген даласы бар. Бетбақ шөл, орлы қырлы панасы бар. Сол шөлге ер жоқ, күн жоқ, өсіп өнген, жәндіктің кейек деген баласы бар. Бұл Ақсақ киек өлеңі, мен бұны таңдаған себебім, барканерлер Ақсақ киекте дартып жатыр. Бұл дұрыс емес, ол қазақ елімізде азайып кетеді, сол үшін мен осы атпасын деп айтқан. Серілік пен сырбаздықтың символын айналған Сәкен әлемі уақыт озған сайын тылсым тереңіне тарта түсетін сияқтанады. Өзінің қысқа ғана ғұмырында ақын ұрпақ еншісіне әдеби, мәдени және ғылыми теңдессіз мұралар қалдырып кетті. Ел мүддесі жолында құрбан болған есілердің қайраткерлігі мен қайсарлығы да өз алдына бір дастан. Бұл байқаудың маңызы Сәкен шығармаларын балдардың санасына сіңіру, табиғатты сүюге, отанды сүюге, рухы биік азамат болып өсуге ықпал етеді деп ойлаймын. Табиғатты сүйе отырып, оны қорғау керектігін, оның көркемдігін, оның әсемдігін сақтау керек екен, оның адамзат тарихында табиғаттың адаммен байланысының маңызының зор екендігін ұқтырады. Ұлт жанашырының мол мұрасын кеңінен насихаттауға бағытталған байқауға 5-ші және 11-ші сынып аралығындағы дарындылар қатысты. Үш кезең бойынша өткізілген байқаудың алғашқы кезеңінде оқушылар Сәкен шығармаларын жатқа оқыса, екінші бөлімінде дауылпаз ақынға арналған жыр өлеңдерін орындады. Негізі мақсатымыз Сәкен оқуларда қойғанымыз Сәкеннің мол мұрасын оқырмандарға насихаттау, екіншіден көркемсіз өнерін қазіргі уақытта сахналық бейнесін жалпы оқырмандардың көркемдік шеберлігін дамыту. Айта кетейік, 14 қазан күні ақын атын емденген дарынды балаларға арналған нөмірі 11 мектеп интернатында Сәкен оқуларының облыстық кезеңі өтетін болады. Гүлсара Марат, Алтынбек Нышқалиев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.